зияндарыңыз аман ба? Мына енді өз араларыңызда пікірталасқа түсіпсіздер. Ата жолын жамандап не болды? Бүтін әлемге өздеріңді өздерің мазақ қыласыңдар ғой деп жасыздар. Өлеңін айтыпсыздар. Біздің ата жолдықтың жақсымызды асырып, жаманымызды жасырқпаңдар, сөйтіп айтыңдар деп айтып жасырды. Мынау надандық, мынау үлкен қателік. Мына айтып тұрған адамдар өздеріңіз үлкен қателік жіберіп отырсыздар. Тоқберген аға айтып жатыр, меңіреулік бар деп жатыр, мәңгүрттік бар сенде деп жатыр, солармен күресіңдер деп жатыр, бірің бірің сыныңды айтыңдар деп жатыр. Сын айтпай мін түсірмейді деп жатыр. Бұл кісі соны айтып жатыр да. Өз басымдағыны айтып жүрмін мен, Құдайдың көрсеткенін айтып жүрмін мен сіздерге, Құдайдың хикметін айтып жүрмін мен сіздерге. Құдайдың хикметі, ата жолына келдім, қағидаты жазылып тұр. Дәлелсіз жерге жер басуға болмайды, жерге түкіруге болмайды деп жазылып тұр. Соны оқып, бірақ мен жерге түкірдім. Бір күн жатайын деп жатсам, жата алмаймын, жаным қиналады да. Аранадан бері тұрып, таңға дейін өзімен өзім алысып, жаным ауырды, жаным қиналды. Таң атты, таң атқанда меңіреу болып тұрдым ғой, меңірейіп тұрдым да. Бір үн келді, сен жер анаға неге түкірдің деді. Жер ана назданды ғой, жер ана ренжіді маған. Жер ананың назын естігенде менің жүрегім жаным ауырды ғой. Жаным ауырды шын менің. Содан кейін далаға шықтым да жер анаға еңбектеп барып жығылып кешірім сұрадым. Жер ана кешір мені дедім. Содан кейін мен жерге түкірген емеспін. Жер ана өсіп назданады. Сен жер анаға жаралдың, сен жер анаға неге түкіріп отырсың? Міне, ал енді міне де сұңқарымыз Нұрғисаның өзі міне де қой сойып жатыр. Жан жана түкіріп жүр да, мына қада бір түкіреді, мына қада бір түкіреді да, мен Құдайдан қорқамын дейді, мен Құдайдан ұяламын деп қой сойып отырды. Ана кісі өзі Құдайдан қорқып, Құдайдан ұялмайды. Жоқ, ұялмайды. Құдайдан ұялатын болса, жер ананың үнін еститін еді. Жер ананың назын естігенде жата қалып тұрып жерден кешірім сұрайды деді да. Міне мәңгүрттік бар. Өздеріңіздер ата жолын құлатқан кезінде өтірік осындай мәңгүрттік меңіреулікке салып өзімізді өзіміз сынымызды айтамай, мінімізді айтамай мақтанып өтірік батамен құлаттыңыздар да. Өйткені Раушан тәте өткенде келіпті, керуен келе жатыр, Оралдың керуендері, мен бата беремін деп осы жерде жүр да. Нұрғиса айтты, сен бата бермей бір тамақ беріп алсаңшы, қызметкіске басаңшы деді. Жоқ дейді, мен қызмет істемеймін дейді, мен қызмет істемеймін мен халыққа дейді, мен халыққа бата беремін деп жүрді бұл кісі. Анау да надандық қой. Өзінің жолдасын, күйеуін мәңгүрт жасап отырған әйел адам қалай біреуге бата береді сонда? Ол мәңгүрттік батаны береді жерді ата. Ал енді осыны біз айтып жүрік та, ана өтірік баталарыңды беттерін айтып жүрікпіз. Құдайдың хикметін айтып жүрік, Құдайды қалай келеді соны айтып жүрік та біз. Ал енді халыққа жалған бата беріп жүрсіздер, қара жынын алып беріпсіз да. Арыстан баб бабамыздың басында барсаң мынандай боласың деп өтірік айтып жүрсіңдер. Әлі бабаларымыздың басына барып қайт, арылай бер деп өтірік айтып жүрседі. 90 әулиені арылып келдік деп өтірік айтып жүрседі. Оның бәрі өтірік. Сен ісің мен амалың қатар жүру керек. Сенің іс-әрекетің жоқ болса, сен дұғаңда қалдырмайды өзіңді. Алақаның жайып сұрағанда не деп сұрайсың сонда? Сені алақаныңа қарай айткен. Алақаның да жоқ қой, алақаныңда жазып тұрады екен бәрі. Іс-әрекетің, амалың жазып тұрады екен бәрі. Сен іс-әрекетің, амалың жоқ, не деп сұрайсың еді? Ананың бір жалған, өтірік. Қара жынға жалғанасың өрге бар. Қара жыннан қабырап береді саған не деп. Соған мәз болып бересің ба?
Оны да талайынан байқадым. Өткіздім. Атын айтпай қояйын. Барып келді. 41 әулені аралап келді. Кірп дегенде маған салам бермеді ғой. Бедейт деп қалады ғой бүйтіп. Талтаңдап өтіп кетті арқай. Соны сөзге тарттым. Кіммен бардың дедім. Кім бастап барды дедім. Асылбек бастап барды деді. Тамақты қайдан іштің дедім. Тамақты бөлек іштік деді. Асылбектің өзі де бөлек іткен деді тамақты. Дедім. Кім бар дедім. Гүлмира бар деді. Тамақты сол жасады ма дедім. Я деді. Соң ақырын сөзге тарттым. Екеуміз сөзге сөз келіп қалғанда бұл шықты. Мен сені інімдімін деді ғой. Маған мен бетіме қарады. Мен сені мықты білемін деді. Міне анау нағыз қара жанға жалғанып келген адам екен да сөйтсем. Содан мен сөйлесіп сөйлетіп адамды үнін білесің сен. Ана сөйлеп отырған сөзінен танытпайсың. Анау қара жанға жалғанып келген да. Міне ал сен сонда Асылбектің өзі дәнерге барып бөлек ішкеннің өзінде жалғанып келген ғой. Қара жанға жалғанып келген. Соң бұның бәрін ертең жастар тексереді. Беттерің айтады сонда. Неге өтірік айтып отырсыңдар сонда барып? Өз басым тексердім сөйтіп бәрін. Көбін тексердім дейді. Өнен кейін жүрегім шайлық болды. Барым келмей қалды. Жерге түкірген адамды мен назданамын. Менің жаным ауыратты. Нұрғиса айтып отыр дағы да. Мынаның неге заланып сөйлегенде дейді. Ол болмайды деп айтады. Мен назданам ана жерге түкіріп отыр ғой. Жерге түкіргендерге назданам. Өтірік айтып жүргендерге назданам да. Зият басында қайта-қайта баруға болмайды ол. Өрде сен қара жынға жалғанып, қара жыннан ақпарат алып білесің. Әне, атын айтпай қояйын. Соқсап қара жыннан жалғанып білесің да. Сені қара жынға жалғанасың бүйірде. Жоқ. Барған адамның өзі сен көш бастап сол теуін аралап жүрген еркектің өзі ана әйел адамға жалғанып кетеді. Қара жын іліп кетеді. Сен тамақты білмесең қара жынға жалғанып кетесің. Ол өтірік. Ең бірінші Құдайдың құдіреті хикметі тамақты еркек адам асқазаны тамақтан біліп қояды. Тамақ дұрыс емес па? Болды. Ол сен бәрібір қара жынын жалғанып кетесің. Сен қара жынын алып отырасың. Қабарды. Еркектің дәм сезуі ол Құдай біледі деді. Сен соның хикметінен өтесің. Өткеннен өтесің. Соның қалінен өтесің. Сонда ғана сен Құдай саған хикметін жолын ашады дейді. Біреуге болсын деп жұмыс істеп өзіңді ойлама. Біреуді ойла. Мынаған болсын деп жұмыс істе. Сондайдың талай мен Құдайдың хикметінен өттім. Сондайдың талайын мен сіздерге айттым. Біреуге болсын деп жомарттық істедім. Бірақ соңында айттық деп мынау мақтамен айтып отыр деді ғой. Құдайдың маған көрсеткенін айттым да сөйтіп. Мен өстіп едім, осындай болды. Құдай маған осындай хикметін көрсетті деп тұрып айттым сіздерге. Ой, сен мақтанып кеттің дедің да. Жоқ, Құдайдың құдіреті мен Құдайдың көрсеткенін айтып жүрмін. Тәтелердің де жеген тамағын жеймін ғой, соларды Құдай көрсетеді. Сен маңлай көзіңе салады Құдай. Сен намаздан маңлай көзіңе көресің сен оны. Былай көре алмайсың. Ол намазды ұйықтағанда сен түсіңе салып түсіңе түседі. Түсіңде мен аян көрдім деп айтқандарыңды өтірік. Мен түс көрдім деп айтқандарыңды өтірік. Сен түстеріңде сондай қателіктерін айтып отырады. Мынаны түзе деп айтып отырады да. Сонда өздеріңіз шешіңіздер енді. Кімнің ақ, кімнің қара сөйлеп отырғанын. Үнді білетін деп шығып жатыр әзір. Үннен танып бәрі. Кімнің қалай сөйлеп отырғанын. Үннен ақ айтық бәрі. Ертең беттеріңе қағып түк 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 түк
Одан да ізденіңіздер. Ізденсең ғана Құдай саған жол ашады. Бірақ жомарт бол. Біреуге болсын деп жұмыс істеңдер. Сонда ғана саған Құдай жолын ашады саған. Жолын көрсетеді саған. Онсыз жоқ, өтірік. Маңдай терің жерге төкпей, жер анаға жалғанбай. Сен оның бәрін көре алмайсың. Оның бәрі бос сөз болмақтан. Ертең қара бет боласың бәрібір. Ал енді халқым деп халқыңа жұмыс істемей, біреуге болсын деп жұмыс істемей, ата бабаң әруағына да қуат қоса алмайсыздар. Дәм сезуде оны игере алмайсыздар. Біреуге болсын деп жұмыс істегенде ғана Құдай жолына шақты соның бәрін. Онсыз болмайды. Ата бабаң әруағына қуат қосамын десеңіздер, ата бабаң әруағын көтеремін десеңіздер, онда өзіміздің Сауық батыр бабаның арасында отыр, не бір азамат жігіттер отыр, қолдарында қаражаты бар жігіттер отыр міне. Иә, сіздердің қолдарыңыз істемейді, сіздер жұмыстасыздар. Бірақ осыны ұйымдастыруға болады сіздерге. Өстіп көп топ отыр осындай жігіт, азаматтар отыр, не бір қолында қаражаты барлар. Міне солар, бізде Назаргүл апаның қорасы бос тұр, үйімен бос тұр. Міне сондай жерге барып сиыр алып, жем чөбін қамтамасыз етіп бір әйел адам болса, соны өзіміздің атажұлттың тәттілерін апарып сөзге саудырып, солардың мәңгүрттігінен құтқармай, соларға сөйтіп сауап жасамай, ана айран құрт және жағыт осы сөйтіп бастамай, ата бабан әруақтарына қуат қосымайсыздар. Әлі бабаларымыздың бастарын арлай беріңіздер. Оның бәрі жалған болады да. Қолдарыңызға қарайды, сенің амалыңа қарайды, сенің амалың халқыңа болсын деп көмектесу. Бір адам болса да, бір әйел адам болса да, мәңгүрттігінен құтқарып соған жұмыс тауып берсең, міне сенің азаматсың онда. Онда сенің әруағың басы көтеріледі. Әруақтың басы көтеріледі. Сонда сіздерді әруақ дұғаларыңызды қабылдады. Құдай сонда барып сіздердің ғана дәм сезу өздерің жоларыңызды сонда сізге Құдай көрсетеді. Оны Құдай білдіреді сіздерге. Өстіп сауап жасаңыздар, өстіп үлкен қадамға барыңыздар, ал өздеріңіз ойласаңыздар, онда ұрпағыңмен де құрып кетесің. Жәндікке айландық, оланар жәндікке айландық, құрып кетесіңдер. Бұл шындық бірақ. Ал енді ағалар, осындайды дәм сезіп өстіп тәттілерімізбен рухани түреде соғысатын сіздер едіңіздер де. Осыны меңгеретін ағалар сіздер едіңіздер де. Мен өз басымдағын айтып отырмын. Маған әлі тәрбие керек. Маған әлі ақылым толған жоқ. Маған әлі ақыл керек. Міне ақылды өз басым осындай ақсақалдан аламын да. Ақылды сен ақсақалдан аласың. Солардың айтқанын істеп, жақсысын алып, жаманын бірақ сақтап тастайсың да. Жан балаға, сіз едіңіз, өшірде төрт әттеп қашып кетіп қалдың. Міне осы тәттілермен айқасып, соғысатын ана тамағын ішіп, дәмін, тамақтың дәмін сезіп, егеретін сіздіңіз да. Әнерге отырып ап, аян көрдім, түс көрдім деп сізді отырсыз да. Түстеген ол қорғасын, ол еріп кетеді, оның амалын жасамасаң ол еріп кетеді, оның бәрі бекер өтірік. Мен өз басымдағын айтып отырмын. Маған әлі қатын алу керек, бала шаға өсірім керек. Өмірдің ашысы мен түсісін әлі көрім керек. Мен тәй-тәйлеп тұрған әзір бір жас баладаймын. Аяғым тайып кетсе құлайым. Бізге сондай сіздер сияқты ақсақалдар керек еді. Артымыздан демеу береді. Ақыл айтатын адам керек еді. Осының бәрін айтатын сіздер едіңіздер бізге. Лағып-лағып бәрі әрқайсысынан
сөйлемсіздер. Біреуіңіз ананы айтып, біреуіңіз мынаны айтып. Жоқ, сендер кеше келдіңдер деп айтып отырсыздар да. А, үйтіп айтып отырған сөздеріңіз анау надандық қой. Беттеріңді айтып жүрмін. Өнеге. Бұл надандық. Оны қал түсінеді. Кімнің қалай сөйлеп отырған халық біледі. Сені шыңға шығаратын да халық, сені өшіретін де халық. Халық құдай, халық біледі бәрін. Жаспын әлі.